саламатсыздар ма құрметті көрермендер иә yeah, like, бай лайк па сол передача жаңадан шыққан сон банктікі иә yeah, в общем мынадан бастап былай айналады иә yeah, дұрыс сұрақ жауап берген сайын мына жерде подсказка болады а, варианттар болады түсінбедім в общем до да конца дұрыс қарай алмадым шын айтсам бір нервыдан нервыға нервыланып кеттім иә yeah. иә yeah, олар жұлдыздар иә yeah, актер әнші продюсер сценарист кезінде квнщик болды и әнші бірақ сонда да бір кейде элементарный сұраққа жауап бере алмайды бір біріне подсказка береді иә мысалы бірдеме айтып қалады айта қояды иә ұзақ мысалы бір да, сұрақ қояды мысалы акты дейді валюта дейді одан қалса бә біршама сөздер айтады да соның біреуін дұрыс қылдырып жібереді вообще бір сөзбен айтқанда -дұрс бардак па бірдеме в а мен ойлағанмын ғой просто олар өздерінің өмірлерін айтады қандай қиыншылыққа тап болды оказывается ол ойын екен иә просто ойын ешқандай басында ойын же ойнайын деп ат мә уже қарағым келмей қалды жақсы қарап көрейінші дедім бірақ вообще өздерінің өмірлері де айтпайды тек меруерт түсібаева айтты меруерт ханым вообще мені нервды нервыма тигізді қазақша дұрыс сөйлей алмайды еще жынданады сұрақ дұрыс емес анау мынау деп хотя бірінші орында келжатыр ақырында соңына дейін қараған жоқпын білмеймін кім оны просто нервіма тиіп кетеді сұраққа жауап бермесе ладно құрсыншы бірақ бір сұрақ қояды да оны дейді қырғын варианттар айта береді айта береді айта береді оған неше бір секунд береді иә отыз секунд он тағы да қырық секунд ойланады емае в общем екі үш минут ойланады күтесің іш быстырып жібереді кәдімгідей білмеймін сіздер көрдіңіздер ма комментарий жазып кетесіздер ма бұл передача сіздерге ұнады ма несімен ұнады қалай ұнады не үшін ұнады деген сияқты иә yeah, осы кісі молодец иә yeah. вообще mm, ақбота өзі нормальный адам кішене арасына прикол айтып қояды ну салмақты білмеймін меруерт ханым кәдімгідей не қазақша сөйлей алмайды еще жынданады сұрақ дұрыс емес анау мынау деп бір мақтаншақтық әйтеуір мен америкада болып келдім деп қоймайды жкда тұрамын деп қоймайды бір айтса ештеңе емес қой оны жүз рет айту деген сіздерге осы видеоның астында подписаться деген бар соған басуды сұраймын лайк басуды сұраймын иә өтініш